Сәлеметсіздер ме? Біз бүгін сіздермен if және unless-тің айырмашылықтарын үйренетін боламыз. Жалпы ол conditionalстарда келетін сөз, conditionalста барлық conditionalстарда осы келеді. 4 conditionals болса, барлығында осы if келеді. Енді ол unless пен қай кезде қолданылады? Оның аудармасы қандай? Қысқаша түрде айтып кететін болсам. Мысалы үшін do'дің өзінің негативті формасы бар, болымсыз формасы ол don't. Does'дікі doesn't, will'дікі won't. Дәл осы сияқты if-тің де болымсыз түрі бар. If not дегеннің орнына біз unless деп айтамыз. Яғни if дегеніміз егер, unless дегеніміз егер олай болмағанда. Мысалы, if she comes, I will leave. Егер ол келсе, мен кетемін дейді. Енді болымсыз түріне қарасақ, unless she comes, I will leave. Егер ол келмесе, мен кетемін. Яғни, if she doesn't come дегеннен гөрі, unless she comes деген өте академиялық түрде грамотно естілер екен. Яғни, if she comes, I will leave. Егер ол келсе, мен кетемін. Unless she comes, I will leave. Егер ол келмесе, мен кетемін. Мағынасы өзгеше әлбетте. Жаңа айтып кеткендей, if пенен don't-тың жазып жүргенше, unless деп жазған бізге уровенімізді сәл де болсын кішкене көтеріп айтылады. If they don't hurry, they will be late. Олар асықпаса кешігеді. Unless they hurry, they will be late. Ол асықпайтын болса, ол кешігеді деп тұр, яғни бір мағынада білдіріп тұр. Бұл енді unless-тің жанында көп жағдайда болымсыз сөйлемде тұрмайды. Мысалы үшін, unless I prepare to exam, I take a bad mark. Егер мен емтиханға дайындалмайтын болсам, мен жақсы бала алмаймын, жаман бала алып қаламын. If I don't prepare to exam, I take a bad mark. Бұл да дәл сондай мағынаны білдіреді. Достар, бұл unless туралы менің қысқадан нұсқа сіздерге explanation болды, түсіндіру болды, яғни ол болмаса деген, яғни егер де ондай болмаған жағдайда деген аударманы білдіреді екен. Достар, назарларыңызға рахмет. Менің YouTube каналыма, оқыған YouTube каналыма жазыла кетіңіздер. Сіздердің білімдеріңіз арта берсін, білімдеріңіз шыңдала берсін. Сау болыңыздар, келесі видеоны күтіңіздер.